Жерді шетелдіктерге сатуға, жалға беруге тыйым салынады. Бүгін президент ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 5-ші отырысында осындай мәлімдеме жасады. Армысыздар, эфирде сұхбат бағдарламасы. Дәл қазір мемлекет басшысының сөзіне құлақ асайық. Одан кейін ұлттық кеңес айтылған мәселелерді сарапшымен талқылайтын боламыз. Халқымыз үшін жер мәселесі қашанда аса маңызды. Бұл мемлекеттігіміздің берік негізі және қасиетті символы. Қазақтың жері шетелдіктерге сатылмайды деп бірнеше рет айттым. Бұл мәселеге қатысты қауесеттерді тоқтату қажет. Сондықтан мен мынадай нақты шешімдер қабылдадым. Біріншіден, шетелдіктерге және шетелдік заңды тұлғаларға ауыл шаруашылығы жерлерін сатуға, жалға беруге заң жүзінде біржола тыйым салуды тапсырам. Бұл шетелдіктердің үлесі бар заңды тұлғаларға да қатысты. Ұлттық сенім кеңесінде айтылған мәселелерді талқылау үшін байланысқа биыл парламент депутаттығына өткен белгілі саясаттанушы шығып отыр. Ол Айдос Сарым мырза. Қайырлы күн Айдос мырза. Армысыздар. Ең алдымен уақыт бөліп сұхбат бергеніңізге алғыс білдіреміз. Алғашқы сауал мынадай. Бүгін президент жер мәселесіне қатысты дауға нүкте қойды десек болады. Шетелдіктерге жерді сатуға және жалға беруге заңмен тыйым салуды бұйырды. Президенттің бұл нақты шешіміне халық риза болатыны анық. Енді осыған қатысты пікіріңізді білгім келеді. Және жер комиссиясы жұмысын қайта бастайды, заңға тағы қандай өзгерістер енуі тиіс сіздің ойыңызша? Енді менің ойымша ең басты мәселе қазір енді президент үлкен даулы мәселенің тоғайтерін айтып, нүктесін қойды. Енді жақын арада үкімет осы айтылған мәселелердің барлығына тиісті заң жобасын әзірлеп мәжіліске беру керек, және ол президенттің жаңа айтқан сөзі бар, шұғыл заң болып табылады, яғни оны бүкіл жұмысты ысырып, осы заңды бірінші қабылдауымыз керек. Бұл болашақтағы жер мәселесінде қалған түйткілдерді шешуге оң бағыт беретін, соның айналасында ұлттық мәмілені, ұлттық консенсусты қалыптастыра алатын қадам деп есептейміз. Яғни жер комиссиясы құрылғаннан кейін осы кезде менің ойымша өткен жылдан бері, мысалы көп жылдан бері айтып атқан түйткілдер бар, кадастр мәселесі, басқа деген сияқты. Солардың арасында осы бүкіл мамандарды жинай отыра жердің шынымен де қазақтың игілігіне жұмыс істейтін жағдайды жасауымыз қажет. Яғни тамыз айына дейінгі уақыт беріліп отыр. Осы айдың ішінде қанша кездесу қажет, қанша сарапшыларды тарту қажет, солардың барлығын тарта отыра, жер мамандарын, ғалымдарды, бизнесмендерді, жергілікті елді мекен тұрғындарын бәрін шақырып, осындай үлкен жұмысты атқарып, менің ойымша жалпы жер мәселесіндегі бүкіл дауды доғарып, шын мәніндегі үлкен экономикалық өсімді беретін, ел экономикасын, ауыл экономикасын жаңғыртатын қадамдарға жол ашуымыз керек сияқты. Түсінікті. Айдос мырза, енді дәл қазіргі сәтте бізбен бірге байланысқа скайп арқылы өзіңіздің әріптесіңіз Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Ерлан Сайыров қосылып отыр. Байланысқа. Сіз бізбен бірге байланыстасыз, Ерлан мырза. Естіліп тұр ма? Естіліп тұр. Енді бағдарламамызды бастап кеттік. Жаңа басында Айдос мырза жер мәселесіне қатысты өз пікірін білдірген болатын. Енді өзіңіздің ойыңыз қандай? Жер комиссиясы құрылды, оған қатысты президент жерді сату және жалға беру атты дауға нүкте қойған болатын. Осы орайда өз айтарыңыз болса. Енді біріншіден осы жер мәселесі жөніндегі аяққа 4-5 жылдағы мынау қоғамдық дискуссияға нүкте қойылды деп ойлаймын мен. Яғни бүгінгі таңда осы Қазақстан Республикасының мемлекеті, Қазақстан Республикасының азаматтарының мүддесі тұрғысынан жұмыс істейтіндігі жөніндегі декларация жасалды. Бұл біріншіден. Екіншіден бір мәселе бар. Бұл жер шетелдіктерге сатылмайды, және шетелдіктерге арендаға берілмейді. Бұл анық. Бірақ дегенмен де жер ол экономикалық ресурс. Ол азаматтарға, сонымен бірге біздің халқымызға игілік әкелу керек. Міне осы игілік әкелу тұрғысынан осы жер қатынастарының принциптері қандай болады? Сонымен бірге осы жерді бүгінгі таңда экономикалық айналысқа енгізудің қандай тиімді жолдары бар? Және енді өздеріңізге белгілі, қазір дүние жүзіндегі мынау экономикалық жаңағы базистің өзі өзгеріп жатыр.
Сондықтан біздің еліміздегі осы аграрлық секторды дамыту өте өзекті болады. Осы Қазақстанның аграрлық секторын ұтымды дамыту үшін жерді қалай пайдалануымыз керек деген сұраққа жауап беру керек. Міне осы үшін үкіметтік комиссия құрылады. Бұл да менің ойымша өзекті және өте маңызды. Түсінікті. Пікірлеріңіз белгілі болды. Енді тағы да бір жаңалық, биылдан бастап ауыл кент әкімдерін халық сайлай бастайды. Яғни тамыз-желтоқсан аралығында 800-ге жуық әкімді өзіміз таңдайды екенбіз. 3 жылдан соң аудан әкімдерін де халық сайламақ. Президент осының бәрі жалпы азаматтардың мемлекеттік саясатқа ықпал етуіне мүмкіндік беруі тиіс дейді. Ал осы науқанға дәл қазір халық дайын ба? Және заңда нені ескеру керек деп ойлайсыздар? Айдос мырза. Менің ойымша, президентін сайлай алған халық, парламентін сайлай алған халық, әкімінді сайлай алады, бұл анық нәрсе. Бұл біріншіден, екіншіден, жаңағы халықтың билікке араласуын, ықшамдау, соны дұрыс бағытқа бұру, билікті шын мәнінде халыққа тәуелді ету. Айналып келген кезде былай қарасақ, біздің Қазақстанда тұрып жатқан халықтың көбісі, егер қиындық көретін болса, теперіш көретін болса, оны үкімет пен президенттен көрмейді, жергілікті әкімнен көреді. Шындығында. Және мысалы үшін ауылды мекендердік жер мәселесі деп отырмыз. Мысалы үшін осы жылдың өзінде әкімдерге талай бюджеттің, талай салықтың түрі беріліп жатыр. Жақында ғана осы заң жобаларын жібердік. Соны мысалы үшін қарайтын болсақ, жергілікті халық өзі араласып, соған бас көз болып, мінекей, салықтың жерге қатысты 4 түрі жергілікті ауыл ауданға қалатын болды. Соны мысалы үшін игеріп басқару керек. Мысалы үшін ауылда бос жер жатыр ма, дұрыс игерілмей жатыр ма, ол тек қана әкімнің шаруасы емес, халықтың шаруасына айналатын болады. Өйткені сол ақшадан, содан түскен салықтан айналып келген кезде жергілікті ауыл өзін өзі қаржыландыратын жағдай. Ал енді қараңыз, бүгінгі күні халқымыздың 41% ауылда тұрса, сол 41% халық экономиканың 4%-ын ғана игеріп отыр. Жалпы ішкі өнімнің 4%-ын жасақтайды. Ал егер осы, мысалы үшін, енді ең көп көлеңкелі экономика, сұр экономика ауылда деген тақырып бар, оны көптен бері айтып жүрміз. Осының бәрімен күресудің бір жолы халықтың билік тетіктерін өз қолына беру. Мүмкіндігінше сол өзі бас көз болып, өзі талап ететін жағдайға жеткізу, үлкен жауапкершілікті тудыру азаматтардың бойындағы. Және екінші мәселе бар, енді ол қазір үкіметпен басқалармен айтысып жатырмыз. Әр билік сатысының, атқарушы билікті айтамын, оларда тіреп тұратын өкілетті ұйым бар. Мысалы үшін мәслихаттар басқасы дегендей. Ал ауылдық дәрежеде бәлкім болашақта тек қана жалпы жиын емес, ауылдық кеңес сияқты арнайы орган керек шығар. Яғни әкімнің билігін тіреп отыратын, әкімнің билігін заңдастырып отыратын, қабылданатын шешімдерді заңдастырып, ертең үлкен бір жауапкершілік және үлкен бір биліктің тағы бір тармағымен сатысын өзін-өзі басқарудағы қалыптастыру қажет сияқты. Яғни кішігірім үкімет керек дейсіздер. Кішігірім сол әкімнің шешімін бекітіп, бағдарын айтып отыратын. Өйткені енді мысалы үшін кішкентай ауылдар бар. 500 адам бар, 400 адам бар. Есесіне мыңдаған, ондаған 100 мыңға жететін ауылдар бар. Ол жерде жұрттың бәрін мысалы үшін жинап үлгерудің өзі қиын. 100 мың адамның пікірін білу қиын ғой. Сол сияқты жерге бәлкім шын мәнінде ауылдық кеңес, поселкілік кеңес, кенттік кеңес деген сияқты нақты халық өзі сайлайтын әкіммен қатар сондай өкілетті орган қажет сияқты. Түсінікті. Яғни бұл бастама қандай да бір механизмді қажет етеді дейсіз, Осыған қатысты Ерлан мырза, енді өз пікіріңізді естігіміз келеді. Жалпы бұл бастама сіздің ойыңызша жалпы қандай белсенділікті танытады және де оның қандай да бір оң тұстары болады? Біздің халқымыздың саяси мәдениетін өсіру қажет. Енді егеменділік алғанымызға 30 жылдан асты. 30 жылдың ішінде осы халықтың әлеуметтік тұрғыдан, экономикалық тұрғыдан, немесе саяси тұрғыдан да санасының өсіп отырғандығы белгілі. Менің ойымша біздің еліміздің халқының ең негізгі тұғырнамасы ол мемлекеттік деңгейде ойлау. Бүгінгі таңда осы ауылда біздің халқымыздың мемлекеттік тұрғыда ойлау дәрежесі өте жоғары. Сондықтан осы мемлекеттік тұрғыда жаңағы ойлау дәрежесі болған халық әрине өзі саяси тұрғыдан немесе қоғамдық тұрғыдан бүгінгі таңда сайлау жасауға дайын деп айтуға болады. Және сонымен бірге бұл ауыл әкімдерін сайлау ол ең бірінші осы саяси жүйені тұрақтандырады.
Өйткені саяси жүйенің акторлары көп болатын болса, саяси жүйе соғұрлым жаңа мықты, сонымен бірге мығым болады. Сондықтан менің ойымша бұл ауылдардың әкімдерін сайлау ол бір жағынан демократияға алып келетін болса, екінші жағынан халықтың саяси мәдениетін өсіре отырып, осы біздің еліміздің осы саяси жүйесін тұрақтандыруға алып келетін бірден бір үлкен қадам деп айтуға барлық негіз бар. Түсінікті. Президент енді қай салада болмасын, азаматтардың құқықтары тең болу керек екенін айтты. Яғни әділетті қоғам құруға ұмтылыс бар. Ал мемлекеттік саясаттағы ең бастысы бұл азаматтардың тұрмысын жақсарту деді. Осы тұста бізге идеология қажет деді. Ол қандай болу керек? Енді жаңа идеология Айдос мырза, айта беріңіз. Енді идеология деген кезде ол совет замандағыдай жаңағы парткомның басқаның жүргізетін дүниесі емес, бұл үлкен қоғамдық саяси философия дәрежесіне жеткен түсінік. Мінекей біздің ана мен балаға деген көзқарасымыз қандай? Біздің мына ерекше қажеттілігі бар азаматтарға, мүгедектерге, балаға, басқаға көзқарасымыз қандай деген сияқты нәрселерді анықтап айқындайтын, сол конституциялық принциптерді таратып, оны үлкен заң дәрежесіне жеткізген идеологияны айтып отырмыз. Яғни, мысалы үшін, осы жылы бізде әлеуметтік кодекс қабылданады. Ол үлкен құжат. Айналып келген кезде ол мысалы үшін қазіргі бар әлеуметтік жаңалықтарды бір жерге жинап кодекс жасай салу емес. Ол конституцияда жазылған Қазақстан әлеуметтік мемлекет болып табылады деген принципті тарату. Әлеуметтік мемлекет дегеніміз не? Ол кімге бірінші кезекте қол ұшын беру міндетті? Ол көмек қандай дәрежеде болады? Ол көмек, бүгін президент айтты ғой, мысалы үшін әрбір сатыға, әсіресе мынау ерекше қажеттілігі бар азаматтарға нақты алгоритм жасаңыздар деп, схемасын. Мінекей үйден шықты, көлікке дейін жетті. О жерде ешқандай кедергі, шектеу болмауы тиіс. Көлікке мінді, көліктің өзіне де тиісті қондырғы қажет. Солай емес пе? Автобусқа көтеріп мінгізетін, түсіретін деген сияқты. Сол барған жерінде түсті, аялдамадан барып, мекемеге барды. О жерде де еш қиындық көрмей, мекемеге кіріп, қажетті лифтісі бар, қажетті пандусы бар, басқасы бар. Жаңағы ішіндегі ішінара дүниелер, бүгін мысалы үшін мүгедектікті жыл сайын растайтын, мүгедектердің құқығын таптайтын, олардың уақытын алатын дүниелерді бір жағына шығарыңдар деген тапсырма келді ғой. Сол сияқты әрбір сатыға, тіпті мінекей үйіміздегі жануарға дейін, хайуанға дейінгі, басқа дейінгі, табиғатқа, басқаға деген толыққанды көзқарасты қалыптастыру. Ал енді өзіміз білеміз, кез келген дүниені, кез келген мәдениет қалыптастырудың екі жолы бар. Біреуі ол заң, екіншісі сол заңды орындауға деген жігер, және үшіншісі ол қоғамдық мәдениет, ақпарат, басқасы дегендей. Бүгін байқап отырсаңыз, көптеген бастамаға президент бастап, жалпы атқарушы билік, Қазақстандағы билік көптеген осы кезге дейін айтылмай келген немесе қоғамдық пікірден тыс қалып жатқан тақырыптарды жыл сайын енгізіп, мысалы үшін терең дискуссияларды бастап кетті. Сол жануарлар мәселесін айтайық, басқасын айтайық, ана мен бала деген, үй ішіндегі зорлық-зомбылық деген сияқты дүниелердің барлығы, ол қоғамның, қазақ қоғамның өркениеттілігін, қазақ қоғамының үлкен өркениетке деген құлшынысын және белгілі бір өзгеріске деген, реформаға, модернизацияға деген құлшынысын танытатын сияқты. Түсінікті. Айдос мырза, енді толымды тұшымды пікіріңізге рахмет. Жалпы президент осы ұлттық кеңестің қызметін жоғары бағалады десек болады. Кеңес мүшелерінің бастамасы негізінде өзі ұсынған саяси реформалар жалғасатынын білдік. Оны жүзеге асыру үшін шаралар қабылданғанын айтты. Осыған тоқталып өтсек, не өзгереді? Ол қандай шаралар? Ерлан мырза, осы тұста өз ойыңызды білгіміз келеді. Енді бүгінгі таңдағы ең негізгі мәселе біздің еліміздегі демократияны және пікірлер плюрализмін арттыру. Және осы тұрғыда енді экономикалық реформалар жасау үшін міндетті түрде бізге саяси өзгерістер қажет. Ол қандай өзгерістер? Оны президенттің өзі айтты. Бірінші мынау ауылдық деңгейдегі тікелей сайлау, одан кейін аудандық деңгейдегі тікелей сайлау. Мынау халықаралық стандарттарға келетін болсақ, осы сайлау арқылы саяси жүйенің тепе-теңдігі пайда болады, және сайлау арқылы
осы халық өзінің билігін белгілі бір деңгейде бақылап отыратын болады. Сондықтан менің ойымша бүгінгі таңда біздің елімізде мынау саяси реформалар, саяси институттарды дамыту аясында болу керек. Демократия дегеніміз ол ең бірінші институттар. Мысалы үшін бүгінгі таңда мына орталық деңгейде заң шығару өкілетті институт қазір парламент дамып жатыр. Біздің өкімет, сонымен бірге сотта да үлкен реформалар болып жатыр. Және де аймақтардағы мынау әкімдер, аймақтардағы маслихаттар, олар да саяси институттар. Сондықтан бүгінгі таңдағы реформалардың ең негізгі мәні ол біздің еліміздегі осы саяси институттарды дамыту. Саяси институттардың дамуы ол біздің еліміздің әлеуметтік саяси тұрақтылығының ең басты аспекті. Сондықтан менің ойымша осы саяси реформалардың мәні қай деңгейде болмасын, осы институттарды дамыту болып табылады. Енді институттарды дамытудағы алғы шарттарды біз бүгінде байқап отырмыз, солай емес пе? Айдос мырза, алып қосарыңыз бар ма? Жоқ, негізгі айтылған сияқты ғой. Енді мемлекет басшысы бұл жолда бірқатар бастамалар көтерді. Үкіметке тапсырмалар жүктеді, бірақ осы істер қаншалықты жүзеге асырылады деген сұрақпен бүгінгі сұхбатымызды тәмамдайық. Қысқа нұсқа айтып өтсеңіздер. Айдос мырза. Енді менің ойымша ең бастысы үкімет, билік, президентіміз, мемлекет басшысы өзінің реформаға деген үлкен құштарлығын, дайындығын дәлелдеген сияқты. Және бүгін президент ерекше басып айтты. Біз елдегі реформаны біреулер үшін жасап атқан жоқпыз. Біреуге ұнау үшін, біреудің бір рейтингіге кіру үшін, басқа үшін жасап атқан жоқпыз. Ең алдымен басты міндет елді сақтау, мемлекетті сақтау. Ол үшін бізге реформаның қажет екені, ол үшін модернизацияның ауадай қажет екені анық. Оның үлкен бағыты, үлкен негізі, көзі ол халық. Халықтың әл-ауқатын дұрыстау, халықтың үнін естірту, билікке, басқасына, кез келген сатысына. Айналып келген кезде осы кез келген дүние біреу үшін емес, өзіміз үшін, елдің мүддесі үшін жасалатын басып айтты. Менің ойымша бұл принципті мәселе. Рахмет. Тұшымды пікірлеріңізге алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермендер, естеріңізге салайын, бүгінімізбен бірге байланыста болған Қазақстан Республикасы парламенті мәжілісінің депутаттары Айдос Сарым мен Ерлан Сайыров мырзалар, өздеріңізге көп алғыс. Бүгінгі эфир барысында біз ұлттық қоғамдық сенім кеңесінің 5-ші отырысында айтылған негізгі мәселелер жайында сөз қозғаған болатынбыз. Ал біз сіздермен келесі эфирге дейін қоштасамыз. Амандықта жүздескенше.